Бүгін Нұрсултан Назарбаев мемлекеттік қызмет істері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің төрағасын қабылдады. Қайрат Қожамжаров президентке осы салада атқарылып жатқан жұмыстар жайлы есеп берді. Жаңа заң қабылданғалы 3400 қылмыстық іс әшкереленген. Соның салдарынан 15 миллиард теңге шығын анықталып, оның 11-і мемлекетке қайтарылды. Нұрсултан Назарбаев сыбайлас жемқорлыққа қарсы күресті күшейтуді тапсырып, мемлекет қаражатын тиімді пайдалану керектігін айтты. Кейінгі жылдардың ішінде жемқорлыққа қарсы күрес үлкен қарқын алды деп санауға болады. Осы мәселе жөнінде жаңа заңға қол қойған кезде мен барлық халыққа айтқанмын. Қызметкерлерге, лауазымды адамдарға, маған жақын адамдардың барлығына ешкімге ешқандай жеңілдік болмайды, заңды түрде шұғылданамыз осымен деп. Құрметті Нұрсұлтан Әбішұлы, біздің агенттіктің қызметкерлері соның ішінде төрағаның орынбасарлы соңғы осы жарты жылда бүкіл Европа, Америка, шығыс елдеріне, Азияның біздің сыбайлас жемқорлыққа қарсы күрестің жұмысын көрсетіп келе жатырмыз. Сонда ең басты айтылатын нәрсе және сол сарапшылардың тарапынан Қазақстанда ол жұмыстың өте өркенді, үлкен масштабта жүргізіліп жатқан ең басты елбасының саяси жігерлігін барлығын айтады. Сонымен қатар бүгінгі қабылданған заңнаманың барлығы да сол қазіргі уақытқа сай. Біз 3400 қылмыстық істі әшкерледік, соның 1000-ы сотқа берілді. Содан 15 миллиард шығын айқындалып, соның бүгіні 11 миллиардын біз орнына қойдық. Бүгін бұл жұмыс қарқын түрде жүргізілді. Сондықтан тағы да айтатынымыз, барлық қызметкерлерге, жергілікті басшыларға, әкімшіліктерге мемлекеттің қаржысын үнемдеу керек, ол қаржыға қожа ретінде қарау керек. Мемлекеттің ақшасы халықтың ақшасы. Оның барлығын салық органдарда қарау керек, агентствода қарау керек, осы жұмыстарды ары қарай жақсылап жүргізетін болайық.